Хабарымызды жалғастырамыз. Смирнова селосында жеке тұрғын үй жанып, сол кезде ішінде болған үш адам қаза тапты. Оқиға желтоқсанның 6-сы күні таңата болған. Бұл туралы бүгін төтенше жағдайлар департаментінде өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Тілшіміз жалғастырады. Аққайын ауданының орталығында орын алған оқыс жағдайдың басты себебі үйелерінің пеште жанған отты аяғына дейін өшірмей мұржаны жауып тастауларында. Соның салдарынан баспана ішіндегі үш тұрғын үй істейіп көз жұмған. Үшеуі де бұл үйді жалдап тұрыпты және ішімдікке жақын болған көрінеді. Құтқарушыларға өрт туралы ақпар таңғы 7 шамасында жетсе керек. Хабарды ести сала мамандар дереу оқиға орнына шығады. 6 декабря, значит, в 7 часов 05 минут. Желтоқсанның 6-сы таңғы уақытта болған өрт оқиғасына жергілікті өрт сөндіру бөлімінің 4 қызметкер мен 1 техника қатысты. Нысан ішіндегі жеке тұрмыс заттары мен еден отқа оранған екен. Мамандар қызыл жалында 20 минуттың ішінде ауыздықтады. Алайда үй ішіндегі 1956 жылы туылған ер азаматты және 75 жылы туылған ер адам мен әйелді құтқаруға үлгермеді. Жалпы жыл басынан облыс аумағында 700-ге жақын өрт оқиғасы орын алған. Салдардан 15 адам мерт болған, оның біреуі бала. Тілсіз жаудың кесірінен келген материалдық шығын 97 миллион теңгені құрайды. Өрттердің жартысынан астамы жекеменшік тұрғын үйлерде тіркелген. Жекеменшік үйлерде өрт оқиғасының орын алуына көп жағдайларда тұрғындардың өздері кінәлі. Олар белгіленбеген жерде қоқыстарын өртеп, үйдегі пешті салғанда тиісті нормаларды сақтамайды. Осының салдарынан биыл 12 тұрғын қаза тауып 29 адам түрлі дене жарақаттарын алды. Облыс орталығындағы соңғы өрт оқиғасы желтоқсанның 3-ші болған. Онда үй жанып, үй істеген 3 тұрғын ауруханаға жатқызылған. Байболат Култанов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.